Айсана таңда тұрып алып маған мама бірдеңе пісірші деп қоймайды, сосын өзім асығып жүрсем жарайды деп кухняға кіріп келіп едім. Мына жерде алма тұр екен, сонымен дейтін кірістім. В общем, күшті бір рецепт көріп қалғам, алдында ерініп жүргем жасауға. Бір жұмыртқаны аламыз, сосын 2 үлкен қасық қант аламыз да әбден араластырамыз. Оның үстіне 1 кесе кефир құямыз. Ол бірақ жылы болу керек. Содан кейін ұн саламыз. 4 қасық үлкен қасық ұн салдым, сосын 1 кіші қасықпен сода салдым. Осындай тесті болу керек, созылатын. Содан кейін алманы алдым да осылай дөңгелектеп турадым. Сосын ана ортасындағыларын алып тастадым, жаңағы косточкаларын. Ал енді пока біз осыны істеп болғанша, мына тестіміз тұрып, көтеріліп, көпіршіктенеді. Сосын бар сковородкаға май құйып, жылытып, сосын оның үстіне жаңағыны алманы аунатып тестіға, сосын 2 жағынан қуырамыз. Обычный тесто, ол оладьидің тестісі ғой, бірақ та дәмі деген күшті бар ғой, қыздар. Енді сосын пісіріп алдым, 1-2-еуіне не жетпеді, алма аз болып қалған ғой, енді сөйтіп дәмін көрген, вообще. Негізі мен бұрын бірінші рет жасап тұрмын, бірақ дәмі өте күшті екен, қыздар бар ғой. Сосын оладьидің өзі алмасыз да өте дәмді болды. Еще мен тоқтай алмай жатырмын ғой, негізі маған болмайды ғой, өзімше Айсанаға берсем оған